Ал енді ардақта қайын қазақтың осы боз биенің сүтіндей таңдайдан дәмі кетпейтін қазақ айтысының ішіндегі ең тәтті түрі ол қыз бен жігіттің айтысы. Қыз бен жігіттің жарасымды әзіл қалжыңы осы қазақ халқының эстетикалық талғамын, қыз бен жігіттің арасындағы үлкен бір қарым қатынастың өнегелі үлгісін көрсететін айтыстың түрі. Сахна төріне Қарағанды облысының атынан қыз бен жігіт айтысына түсетін Нұрмұхамед Байсүгіровті шақырам, қарсы алыңыздар. Шығыс Қазақстан облысының атынан қыз бен жігіт айтысына түсетін Жұлдызай Маратбек қызы, қарсы алыңыздар. Жер бар мекен Алтайға тең келетін, төр бар мекен Алтайға тең келетін. Дауасын тауып бойда бар дертінің ауасын жұтқан адам емделетін. Таулары талайларды тамсандырып, орманы өңіріне өң беретін. Еліңе екінші рет келсем дағы ойым бар, енді менің 10 келетін. Ассалаумағалейкум төр Алтайым, қадірлеп қонағына төр беретін. Қос команда бүгін өнер жарыстырып, келеді деп отырған көмбеге кім? Бірақта Өскеменнің кезі жоқ ет, өзгені өз ұлынан кем көретін. Пейілі періштеде ел аман ба, делебені қоздырып дем беретін. Ел алдында жарысқан екі аймақты, ертіспенен үлбідей тең көретін. Ағайын құшағыма сен сыясың, сыйғанда да барлығың тең сыясың. Алаңдап мақсат қайда деп айғайлап, ағамның жақындаттым пенсиясын. Айнытпай ақаныпты көшіріп ап, өшірмей өлеңінің мен сыясын. Қыз бен жігіт айтысына өзім шықтым, балапан соны леттеп көрсиясын. Ендеше қарсы алыңдар, сақалы бар мақсаттың сәл иманды версиясын. Қалайсың махаббатым болмай қалған, алам деп талпынған мен алмай қалған. Қаламын деп арқада қалмай қалған, барамын деп үйіме бармай қалған. Бозбала бойдақ кезде танысып ек, ол кезде барлық күнім балдай болған. Шақтарың әлі күнге елесінде, айтысып ауылыңнан шалғай барған. Айтыстың мақсатта айнаған менен, тәтті өлең бергеннен соң таңдай қалам. Ағам сонда келін қып әперем деп, басыма бақыт құсы орнай қалған. Алам десе неге гүл бермейді деп, бұл қызда кетер емес жандай болған. Орнымда отыруға шыдай алмай, есім шығып гүл іздеп залдайын алғам. Раушан гүлін қолыңа ұстатқанда, сен ханшайым, ал өзім қандай болғам. Елде бізге батасын бергендей боп, қиқулап қошеметпен қолдай қалған. Асыл жарым айтыстан табылды деп, жалғанда жолы болған жандай болғам. Бірақта сен екеуміз қосылмадық, жұп қылып жазбаған соң маңдай қалам.
Жұлдызай өмір заңы қиын ақшың, Алтайдың тауларындай биік ақсың. Гүлімді алғаныңмен ауылыңа келе сала күйеуге тиіп апсың. Содан бері көңілде мұң бар екен, мұңымды енді кімдер тыңдар екен. Бұл сұлудың сөзіне сенемін деп маңдайды таумен тасқа ұрған екем. Мен байғыз уәдемде тұрған менен бұл ару басқа жоспар құрған екен. Осыдан түсінгенім махаббаттың майданында жігіттер құрбан екен. Жұлдызайдың сертінен секіруі жұлдыздың аққанынан жылдам екен. Құдай-ау, қасымдағы қайсы жігіт, баяғы батыр сынған бай сүгіріп, сертіңнен тайған қыз деп кінәлайсың, жалған сөйлеп жасама қайшығылық. Бүгін сені қояйын орныңа, қарсыласын жыққандай тайсын ұрып. Жаттап өскен шәкәрім абай жырын, ақын едім бойымда бар айбыным. Қызда болсам намысын байрақ етіп, Алтайымның көтергем талай жүгін. Анау жылы арқаға барып едім, айтыстың асқақтатып арай нұрын. Сол додада жұп болған жұлдызай мен, танымайды мақсаттай ағайды кім. Мақсат ағаң өзіңе жеңгетай боп, дебеді күйеулікке жарайдыным. Сен бірақ айтыстан соң жоқ боп кеттің, қарағыма ұқпадым қалай мұның. Артымнан іздеп келіп қалар деген ойымнан шықпай жүрді орайлы күн. Шырағым сол кеткеннен мол кеттің ғой, аққудай тастап ұшқан ағайдының. Айттыруға кел алмай ауылыма айтысуға кеп тұрсың қалай бүгін. Ақынем байрақ еткен баба тілін, аруем иманима бар ақылым. Қалам деп қалмай қалған қалыңдық деп қарсылас босқа күйіп жанатұғын. Шығыстың жерде жатқан аруы жоқ, бір жоқ гүлге алдана салатұғын. Мақсат ағаң өзіңді жарнамалап, құдалықтың көтерген даратуын. Келін алар сән менен салтанатпен, жолым бар деп Алтайға баратұғын. Қалың малға 500 жорға берем деген ан отырған өмір жан ағатұғын. Әй содан соң ауылыңнан жан көргем жоқ, жұлдызайды келін қып алатұғын. Арқаның жігіттері қызық екен, құр сөзбенен көңілді табатұғын. Қалың елдің алдында сөзін беріп, қалың малға шыдамай қалатұғын. Ағайын кеңпейілді жүрек сенде, намысты бермейм деген тілек менде. Қыз өссе елдің көркі болмайды ма, жайқалса әсем дала гүл еккенде. Ақындар қатарына мен де кірдім, аламанның дүбірі дүр еткенде. Көз айым боп қуанып отырым бүгін, бөленіп қошеметпен ізеттерге. Қарлығаш қанатымен су сепкендей, қуаныш сыйлайыншы жүректерге. Ағайын онда бізді қолдап отыр, қалдырмайтын сіздер ғой түнектерде. Бабамның салтыменен сәлем бердім, тақым қысқан біз үшін тілекшелге. Мекені ызғары сезілмейтін суық күннің, мекені білікті қыз білікті ұлдың. Талай болды айтысқа шықпап едім, ағайын өзің мені шынықтырдың. Жүйрікке де бір томар кезі кеттеп, бойдағы бар талантты біріктірдім. Қарағанды келе жатыр дегенен соң, бір сойқан болатынын біліп тұрдым. Өйткені бітпей қалған ісім бар ет, келмейді менде оны ұмыт қылғым.
қырғын шайқас болады-ау, дәл осы күн қырғыны болмаса да 41-дің. Ел намысы жатқанда сынға түсіп, бойдағы бар талантты біріктірдім. Ағайын алғаршадай жұлдыз айды қолдап отыр, қолыңды ұрып бұл күн. Арқаның ақындары кеп жатқан соң арқаланып алаңға шығып тұрмын. Ақынға ағайыннан ақ керегі, шабыт беріп қиқулап шап дегені. Көмеден күт салтайдың бап керелі, таңдайымның төгілсін тәтті өлеңі. Сөзіңде тұрмадың деп бұл жігіттің, байқасам көп ақ екен әттегені. Жұлдыз айды сертінен секірді деп қарадай қарсы алдымнан тап береді. Сен Нұреке бұлайша қателеспе, жұлдыз бәрін алдыңа ап келеді. Мен емес, сен бірінші үйленгенсің, есті адам айтар сөзге сақ келеді. Сенің жалған сөзіңе жұлдыз айдың аласарып қалмайды бақ беделі. Қысқа күнде 40 мәрте құбылатын қазіргі ерлер неткен актер еді. Бұдан бұлай жұлдыз ай қадады деп кінәлап әңгім айтпа әстемені. Анығында мен емес сен боп тұрсың қадап кету дегеннің хас шебері. Жауһардай тағылмаған ешбір қолға, жауһардай табылмаған ешбір жанға. Ойпырмай бұл қыздарың не деп отыр, орамалым тұрат деп 500 жорға. Ол рас ашып едім саған құшақ, көзіме көрінген соң марал құсап. Айтыстан соң жоқ болып кеттің ғой деп жазғырып бұл жұлдыз ай жан алғышақ. Ақиқатын айтайын осы жерде табылып тұрса мұндай табанды сәт. Сол күні артыңыздан іздеп бардым, бұл балаң қадалғаннан қан алғышақ. Сыртыңнан ұрым барып серілердей сыр шертіп жасап едім қадамды шақ. Жүрегімді ұсынып сөзде салдым, жұп болуға ниетті адам құсап. Сонда берген жауабың есіңде ме, енді кеп тырнап отсың жарамды ұсақ. 9 бала бар дедің жан ұямда, дегендей ар ұятым жаман қысат. Аттап кете алмайым деп аяқ тарттың ортаға, апкеңді сап, ағаңды сап. Ерке қыз болған менен еркім жоқ деп демедің жолын тауып амал қысақ. Сол жерден хикаямыз аяқталды, 6 айда алынбаған қамал құсап. Енді қалай ауылыма кеп тұрсың деп бір жылы сөз аямад, қимадың сараң құсап. Осы тұста оқиға келіп отыр, әлгі бір кинодағы табанды сәт. Гүл берген қызбен қайта қауыштым ау, араға айтарлықтай заманды сап. Махаббат бекетіне қайта келген, Гүлназға қосылмаған орал құсап. Сөздерің сыймай отыр логикаға, сенікі балалы ғой сәби сана. 500 жорған қайда деп тергеп отыр мына қыз, ақын бәлде комиссия ма? Нұр Мұхаммед адал ғой жан жарына, Мұхаммед қарағандай Хадишаға. Беремін деп үйленіп кеттің ғой деп білдіріп отыр бізге ал ишара. Мысалымын отырған жүрсін ағам, поэзияда айналған падишаға. Бақыт Жамал апам мен бақытты ғой, қала сыйлайым десе де Ларисаға.
қарғам қара қазандай өкпең маған, өкпені ұмытушы еді көктемді адам. Болашағың жарқын боп тұру үшін бұрыла бермеу керек өткен адам. Қымызды кім ішпейді айналайын, қызға кім сөз салмайды кектен боған. Ажырасу дейтұғын осы күні айға алмай келеді дерттен қоғам. Некелесіп үй болған жақсы, бірақ қателесіп он ойран еткен жаман. Тірі жетім атанып ұл мен қызың көлдей қып көздің жасын төккен жаман. Бір көруге зар болып немересін атанаң уайым қайғы шеккен жаман. Қысқасы айтпағымды түсіндің ғой, шамдан ардай шыққан жоқ шектен балаң. Бұл күні мен жар сүйіп сен келін боп, қателеспей өткіздік өткел даман. Сондықтан аламын деп алмадың деп, жұлдызай жанымызда кектен боған. Алам деп айтқан адам жаман емес, алып ап сосын тастап кеткен жаман. Үйретер оң солыңды тану дүйің, ер әйел бір-біріне жабу киім. Кей жігіт неге үйленбей жүрсін десең, деп жатады жақсы қыз табу қиын. Мүмінерге жолығар мүмін әйел, Құран сөзін қылалса қабылмайың. Алдымен өзімізді дұрыстайық, әйел алу емес қой алу бұйым. Отбасып қалған кейбір жастар үшін балалардың тағдыры дауыл құйын. Некенің не екенін ұқпағаннан жетенің жұрнағында табу қиын. Алтын деп ойлап жүрсен кей жігітті әлеумет төлемейтін әлеумейін. Сондықтан да жігіттер ойланайық, жетімнің кім түсінер ауыр күйін. Отбасыпқа әке боп қалу оңай, отбасында әке боп қалу қиын. Қай бетіңмен келдің деп Шыңғыстауға, сөйлейсің кездескендей бір дұшпанға. Айтысты аламын деп алмадың деп, жұлдызай жол бермеші қырылыстарға. Сахнада айтылған әңгімені араластыра бермесей тұрмыстарға. Мысалы Аманжолдай ағамызда айтысып Қазақстанда, Қырғызстанда. Сұлуларға сыр шертіп қырындады. Кеудесін өлеңменен жырғысқанда. Сондықтан да қалқадай қапа болмай, үйрене бер өнердегі құбылыстарға. Айтысқан қыздың бәрін ала берсе, Аужекең айналар еді Шыңғысханға. Ағатай, мынаныңыз не деп кетті? Жұлдызды әрі-бері дедектетті. Серінің серттен тайып кетуіне қоғамдағы мәселе себеп бопты. Үйленіп ажырасқан жандарды айтып, үрейге батырды ғой кенет көпті. Бір ауыздан шыққан мен екі сөзің бір-бірінен алшақтап бөлек кетті. Атағың болсағдағы алаш қайғы, әңгімең әйелдерден әр аспайды. Үйленсең бақытты бол айналайын, жұлдыз сенің бағыңмен таласпайды. Сертіңнен секірдің деп енді келіп, айтыстағы әзіл деп санаспайды. Жұмыртқадан жүн қырқан қу екенсің, жақсы сөзге бұл жігіт жағашпайды. Ер болып елдің сөзін айталмаған ақынның аламанда бағаспайды. Қазанның айналасын әңгіме ету қазақтың жігітіне жараспайды. Жүрсін атам айтыстың кемеңгері, төл өнерге төгілген терең бегі. Алаштың
аймаңдайлы аман жолы теңіздің маржаны ғой тереңдегі. Ағалар мен өзіңді салыстырып, айға қолды создың ғой төбеңдегі. Аң-таң болып отыр ғой мына саған айтыстың осындағы көрермені. Ау жекең Шыңғысханға айналар етеп, бір түрлі өріледі өлеңдері. Аман жол ағамызды ел біледі, ақиқат ықыласқа бөленгені. Сұлуға салған сөзі сұлу еді, екі сөйлеп отырған сенен көрі. Алтайға келген кезде жыралабы, ақындар іштегіні шығарады. Бір кездер гүлін беріп, мына жігіт орнатардай боп еді мұнараны. Келіскенім тектен тек емес еді, ойланып қызың сөзді құбалады. Қарағанды тектілердің мекені ғой, шығарған талай-талай ғұламаны. Әнекей жүрсін атам төрді отырған, қазақтың қайталанбас ұл адамы. Сақилық пен сабаздық бойында бар, кім білмейді аман жолдай дүрағаны. Осындай ағалардың ізі ғой деп, бар еді көңіліме ұнағаны. Сенген қойым сен болсаң дегендейін, бұл жігіт сынағыма шыдамады. Ағалары секілді бола алмаған, жазғырып қайтеменді бұл баланы. Қазақта мынадай бір жақсы сөз бар, жұлдызай оны ойдан құрамады. Түйенің өзі түйе болған менен ешқашан түйе болмас құмалағы. Нұреке, сен өткенге қарайлама, айтысқанда әр сөзді абайлада. Бет жыртысып қайтеміз болмас іске, сондықтан ұрысқа сен маңайлама. Онсыз да өмір деген талас тартыс, пендені түсіретін санайлаға. Айтпақшы жарың жайлы сұрайыншы, өмірлік айналған ол жан айнаңа. Осы бір айтыстарды көргенен соң дедіме шығыс жақа маңайлама. Жұлдызай мен жұп болып қалған дестіп, іштей сезем ақырып қабайлада. Жарың сенің қызғанып мына бүгін, таңың сірә атпадау арайлана. Ал енді өзің айтшы мына бізге, осы сұрақ қызық қой талайға да. Менімен жарты сағат айтысуға әйеліңді көндірдің қалай ғана. Жұлдызай, қабағың неге маған жылым айттым? Ағайын айтыңдаршы мұны қайттым. Әңгімең әйелдерден аспайды деп, сонда менің қай сөзімді іліп айттым. Айтқаным сол ел жұрттың сөз емес пе, негізгі мәселенің түбін айттым. Отан деген отбасынан басталмай ма, құндылықтың барлығын біліп айттым. Қазанның басындағы әңгіме емес, қазақтың басындағы мұңын айттым ма, осал деп ойлайсың ау кейде мені, деп бедің әйелінен именеді. Ер азамат түз үшін жаралған ғой, байлап ұстап алмайды үйде мені. Ақынның жары болу оңай деп пен осылай бірте-бірте үйренеді. Сені менен айтсам деген кезде әйелім маған қарап бүйдеп еді. Жұлдызаймен жақсылап бір айтысып, командаңды алдыға сүйредеді. Гүл апарып берсей деп сәлем айтты, дегендей қыз балаға сый керегі. Бірақта сол гүліңді бергеннен соң аяғы боп кетпесін кино деді.
Жұлдызай осы күні, Жұлдызай бір әулеттің келіні ғой, қадірі хан қызындай күймедегі. Сахнада серлігін ұстап қалып, баяғы әдетіңше тиме деді. Селт еткізіп бөкетті беріп жатып, шөлп еткізіп бетінен сүйме деді. Гүл бермейді кім қызға, мен де бергем бұл қызға. Серілердің салтымен ән арнайын жұлдызға. Жырларыңды жаттайын, ал сырыңды сақтайын, арқадағы сәттерге куә болды аққайын. Түсіністік сыйластық, арада жоқ қимастық. Өткен күндер өтті ғой, кімде болмас қу жастық. Мен өзіңді сыйлаймын, ал жұртымды қимаймын. Сүймесем де бетіңнен тағы да гүл сыйлаймын. Өмір сүріп күнменен, бүгін тағы гүл берем. Әйелімде жақсы ғой, Жұлдызайды білмеген. Ағайынның көзінше, бүгін тағы гүл берем. Тамшы суындай боп сахараның, гүліні сәні боп тұр сахананың. Ел алдында осылай құрмет болса, Жұлдызайға сый құрмет жасағанын. Ал ағайын бұл ұлға қолыңды соқ, шапалақпен берілсін баталарын. Бірақта бір мәселе туындап тұр, ойға салды бұл сөзді жасағаным. Бұл гүлді алған менен осы жерде үйіме кім берді деп апарамын. Ақынем айтылатын көп көлеңім, жырымды сөздеріммен кестеледім. Ағайын көңіліңнен шыға алсақ, уақытымда өтпеген текке менің. Туған жерге туыңды тіктегенен соң, намысыңды қорғайым деп жеткен едім. Ал ендеше осы мен қошамам бол, шамамның жеткенінше төкпеледім. Біз үшін бәрінен де биік тұрған, өрлей бер, өркендей бер өскеменім. Жүрегімде қалды сыз неге, еске түсті сол бір күз неге. Қожайын бар қазір бізде де, сондықтан да мені іздеме. Тұрса дәлем осы гүлдене, орансаң да үлде бүлдеге. Енді саған мәңгі елеспін, іздеме, іздеме. Зымыраған уақыт қаншама, өткенді айтып тұрдың жар сала. Өткен күндер бәрі елес қой, оны айтып босқа шаршама. Осылай деп тұрмын ән сала, жарыңыз бар мәлім баршаға. Сүйгеніңмен бақытты ғұмыр кеш, жүрейін тамсана.
ағайынға айтылар жырымыз, жарық болсын әркез жүзіміз. Дәл осындай болсын ағайын, жаман деген біздің күніміз. Қазағыма қонсын ырыс құт, осылай деп дұға қылыстық. Елімізде аман болсыншы, әлемде болсын тыныштық. Нұрмұхаммед қалайша жол бұзады, дауысымыз жаңғырып зал құзады. Бұл гүлді кім берді деп апарам деп, айтылды жұлдызайдың жалғыз әні. Ең бастысы мен жолымнан жаңылғам жоқ, өзіңнің проблемаң арғы жағы. Уақытта біраз жерге таяп қалды демеңдер, өлеңдерін аяп қалды. Ал осымен ағайын жұлдызаймен, сериалымыз осымен аяқталды. Қошемет, қошемет ардақты ағайын. Екі ақынды қолдап бір дүбірлетіп тұрып қолсаңыздар. Қандай жақсы. Қандайдан дәмі кетпейтін айтыс болды. Алқалы әлеумет, енді өздеріңіз білесіздер, мен 30 жыл бойы осы қыздармен айтыстым ғой. Бірақ мен жаңа Нұрмұхаммед секілді гүл беріп қоймай, гүлден кейін бетінен сүйетіммін. Енді Нұрмұхаммедтің үйіндегі келін қаталдау болса керек, оған батылы бармады. Ардақты ағайын, жақсы бір айтыс болды. Қыз бен жігіт айтысының ажары сонда ғой. Елді әдемі бір әзіл қалжыңы менен үйрет. Сондықтан да бір кешегі Біржан мен Сараның айтысы секілді қазақ сахарасында небір керемет тылсым айтыстар болған. Соның дәстүрі үзілмей жалғаса берсін дегім келеді. Құрметті қазылар алқасы, бұл айтысты бастаған Қарағандыдан келген Нұрмұхаммед Байсүгіровтің ұпайын беріңіздер. Екеуіне де Нұрмұхаммед Байсүгіров 10. Шығыс Қазақстан облысының ақыны Жұлдызай Маратбек қызының ұпайын беріңіздер. Екеуі де 10. Екі ақында ең жоғарғы ұпай 10 ұпайдан алды.